Баршаңызға сәлем достар, сіздермен қайып берген жадыра. Бүгінгі видеода осындай практикалық жұмыстардың жасалу жолын үйренетін боламыз. Яғни сөздің артында осындай әдемі видео жүріп тұруы қажет. Бұның бірінші мысалда бір сөз, ал мына екінші мысалда бірнеше сөздерге арналған осындай презентация жасайтын боламыз. Егер де осы презентацияны жасалу жолы қызық болса, онда видеоны соңына дейін көріңіз, каналыма тіркеліп колокольчикті баса отырыңыздар. Ал ендеше кеттік. Презентациямызды ашамыз, вставка, оның ішінде видео деген жерден стоковые видео дегенге барамыз. Бұл стоковые видео тек қана интернет қосылған кезде ғана ашылатын болады. Мына жерге поискқа керекті текстті жасаңыздар болады, немесе осы жерде бар видеомен де жасай беруге болады. Мен мына жерден кез келген бір видеоны аламын. Бұл жерде түрлі тақырыптарға арналған видео бар, және де тек қана видео емес, наклейка, адамдардың фигуралары, значоктар, суреттер, анимациялық адамдар, түрлі осындай керемет дүниелерді алуға болады. Мінекей видеоны таңдадым. Мінекей қосып көрсек, осындай әдемі ғана видео. Енді осының үстіне бассейн деген сөзді жазу керек. Ол үшін вставка, оның ішінде надпись дегенге барамыз да. Осы видеоның үстіне мышканың сол жағын бір рет шертеміз. Бассейн деп бірыңғай бас әріптермен жазып аламын да. Оның шрифтін және көлемін өзгертемін. Ал енді бірінші мышканың сол жақ батырмасымен бірінші видеоны, одан кейін Ctrl кнопкасын басып отырып, жазудың үстінен басамыз. Одан кейін мында поискқа пересечение деген жазуды жазсақ, мінекей объединить фигуры деген жерден пересечение дегенді таңдайсыздар. Енді жазудың үстіне бір рет шерткен кезде жоғарыда воспроизведение деген шығады. Осында по щелчку дегеннің орнына автоматически деп белгілейміз, және осының жанындағы воспроизводить непрерывно деген жерге галочка қоятын боламыз. Сонда бұл видео тоқтаусыз жүріп отыратын болады. Енді осы жазудың артына кішкене фон берейік, аппақ емес, басқаша қылайық. Ол үшін жазудың үстінен емес, соның шеткі жағына мінекей ақ парақтың үстінен мышканың оң жағын басып формат фона деген таңдаймыз, және цвет деген жерден әдемі ұйқасатын цветті таңдаймыз. Сонда более эффектный болып көрінеді. Мінекей бұл бізде бірінші мысал. Егер де осы видеоны жасау жолы сіздерге ұнап жатқан болса, онда міндетті түрде видеоға лайк басып, достарымызбен бөлісіп отырамыз. Қазір екінші видеоны бастағанша каналыма тіркеліп колокольчикті басуды да ұмытпаңыздар. Екінші мысалымызда дәл сондай болады. Вставка видео, оның ішінен стоковые видео дегенге барып, керекті видеоны таңдаймыз да, ставить батырмасын басамыз. Кішкене загрузка жүреді, күтетін боламыз. Мінекей видеоны таңдадым. Дәлім бірінші мысалдағыдай, бұнда да текстті жазып қоятын боламыз. Егер де сіздерге тағы да түсініксіз болса, тағы бір қайталап кетейін. Мінекей текстті жазып алдық, көлемін барлығын келтіріп алдық. Одан кейін бірінші видеоның үстінен мышканың сол жақ батырмасын шертеміз. Одан кейін Ctrl кнопкасын басып отырып, сөздің үстінен мышканың сол жақ батырмасын шертеміз. Одан кейін мұнда ең жоғарғысында поискқа пересечение деген жазуды жазамыз. Сонда объединить фигуры деген шығады. Осы жерден тоже пересечение дегенді таңдаймыз. Мінекей мышканың оң жағын басып формат фона деген таңдаймыз, кішкене фон береміз. Одан кейін видеоны қосып көретін болсақ, бұл автоматты түрде қосылған қаласаңыздар, воспроизведение деген жерден автоматически деген таңдаймыз, воспроизводить непрерывно деген таңдаймыз. Егер де өзіңіз басып шерткіңіз келсе, онда по щелчку дегенді таңдайсыздар. Мінекей осындай әдемі видео шықты. Құрметті көрермен, егер де менің басқа да практикалық жұмыстарымды көргілеріңіз келсе, онда описание бөлімінде тұрған PowerPoint деген сілтемеге өтсеңіздер болады. Ал егер де сұрақтарыңыз болса, онда комментарий бөліміне қалдыра кетіңіздер. Әдеттегідей каналыма тіркеліп колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Видеоны достарыңызбен бөлісіп, лайк баса кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше.